Армысыз көрермен, студияда Сабина Ақтөреқызы. Назарларыңызға апталық ауа-райы болжамын ұсынамыз. Осы демалыс күндері Қарағандыда ауыспалы бұлттылық күтілуде. Күндіз ауа температурасы плюс 9 градусқа дейін көтеріледі. Түнде ауа температурасы плюс 4 градусқа дейін төмендейді. Оңтүстік-батыс жел 8 метр секундына, атмосфералық қысым 720 миллиметр сынап бағанасын құрайды. Синоптиктердің айтуынша, алдағы аптада бізді ашық ауа-райы күтеді. Аптаның екінші жартысында жаңбыр жаууы мүмкін. Күндіз ауа температурасы плюс 8 градусқа дейін көтеріледі. Кешке термометрлердің бағандары 0-ден 2 градусқа дейін төмендейді. Оңтүстік-батысқа ауысатын солтүстік-батыс жел 6 метр секундына. Атмосфералық қысымның орташа көрсеткіші 720 миллиметр сынап бағанасын құрайды. Бизнес арна телекомпаниясы сізге кез келген ауа райында жақсы демалыс пен жақсы көңіл күй тілейді. Бизнес арнамен бірге болыңыз.